Микропластик ересектер мен балалардың миынан, өкпесінен және қан тамырларынан табылған. Бірақ оның адам денсаулығына нақты қалай әсер ететіні әлі толық белгісіз. IRPN енді STOMP атты үлкен ғылыми бағдарламаны бастады. Бұл зерттеуге $144 миллион бөлінген. Бағдарламаның мақсаты адам ағзасындағы микро және нанопластикті тереңірек зерттеу. STOMP екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде қандағы және ағзалардағы микропластикті өлшеудің сенімді әдістері жасалады. Сонымен қатар барлық зертханалар бірдей нәтиже көрсету үшін ортақ стандарт енгізіледі. Екінші кезеңде ғалымдар микропластиктің ағзада жиналу механизмдерін зерттеп, оны қауіпсіз түрде шығарудың биологиялық және фармацевтикалық тәсілдерін әзірлейді. Әсіресе халықтың осал топтарына ерекше назар аударылады.